қайырындылық қор алдымен 40 адамға көмек көрсетпек. Қазір мекемеде дайындық жұмыстары басталған. Бір жарым айдан кейін 500 балаға жаңа жылдық сыйлықтар таратылатын болады. Акция ұйымдастырушылары Тұрар Рысқұлов көшесі 190 мекенжайында қажетті киім-кешектер мен тәттілер, жеміс-жидектер, өзге де тұрмыс мүліктерді қабылдайды. Сыйлықтарды құрастыру үшін кәсіпкерлерді шамалады осы акцияға шақыру үшін да. Қазір бізде бір кәсіпкерлер тобы бар. Солар 40 мұқтаж отбасыларды, именно балдарды бізден уже списокты алды. Егер көмектескісі жанашыңдар адамдар болса, бізде Инстаграм тобымыз бар, волонтер Нижний пробел Актюбе. Әлі де волонтерская группа Рахим деп поисковиктің ішінде, если біздің атымызды жазса, біз шығамыз. Сосын жеке номеріміз бар 8-778-048-87-84. Осы акцияны бүкіл Ақтөбенің тұрғындарларды шақырамыз. Еріктілер ақтөбеліктерді қайырымды іске қатысуға шақырады. Аталған жеке қайырымдылық қорында 5 адам жұмыс жасайды. Осы уақытқа дейін еріктілердің көмегіне 2000-нан астам адам жүгінген. Жеке қайырымдылық қоры жылдың басында құрылған. Қазіргі таңда еріктілерге Астана аудан әкімдігінің қолдауымен Ақтөбе медиа баспаханасы ғимаратынан орын берілген. Айгерім Есмырза, Жасұлан Жұбай, Тәулік.